Бәне сәлем, мәжіліс депутаты Азат Перуашев елде жаппай вакцинациялау жай жүріп жатыр. Халықтың бар жоғы 2% ғана вакцинаның екінші компонентін салдырыпты, ал жұмысын дұрыс атқармаған денсаулық сақтау министрлігі қызметкерлеріне 15 миллион теңге сыйақы тағайындаған екен деп мәлімдеме жасады. Видеодан үзінді көріп алсақ. А наши чиновники в министерствах за свои провалы, наоборот, выписывают себе премии по 15 миллионов. Вы хотя бы обоснуйте такие прыжки и перепады настроения какими-то внятными расчетами, научными аргументами. Елденді Айым Уәлиханқызы сияқты, біздің депутаттар тек ауызбен ғана орағорат. Бірақ нәтижесінде ешкімді жазаламайды ғой деп отыр. Ал Анар Халитова, шенеуніктер өздеріне 15-ақ миллион теңге сияқы тағайындағаны қалай, әдетте миллиардтап алып жатады емес пе деген екен. Мына қолданушы, жемқорлық жайлаған ел алысқа бармайды деп жазыпты. Мына кісі болса, біздің шенеуніктер ақшаға қашан тояды екен деп ашуланып отыр. Ай Мұратхан, пандемия кезінде денсаулық саласына жауапты шенеуніктерге сияқы беруді тыйым салсақ қайтеді деп ұсыныс айтыпты. Дегенмен Фархат Байеркенов, депутаттар әйтеуір үнін шығарып, бірдеңе айта бастапты қой деп жазды. Сонымен менде әзірге осы. Азаттық парақшаларына жазылып қоюды ұмытып кетпеңіздер. Жиірек лайк басып, пікір жазып тұрсаңыздар, тек қуанып қаламыз. Келесі кездескенше.